собрался рыться и не смог участвовать в подготовке этого мероприятия. Но я хотел бы сказать, то, что происходит в Арысе, то, когда люди говорят, что в мирное время рвутся бомбы, это виновна наша власть. Я говорю одно, пусть 6 числа никаких праздничных гулянок не будет. Когда народ бедствует, какие могут быть гулянки? Какие могут быть празднества? Нет. Если до 19 марта нашим лозунгом был «Шалкет», сейчас должно быть «Шалдар Кетингер». «Шалдар Кетингер». Вон. Жастарға сөз бермейді, бірақ бұлар дайын қағазбен шығып сендерге жеті тақырып айтып отыр. Біз бір бағана тапқырыпты ойлау керек тұрсыз. Бірінші баспана, это наш дом должен быть. Они с готовыми листьями выходят и разную фигню несут здесь. Народ, вы поймите одно, сейчас мы начнем кричать все вместе. Ведут войска, заберут, как всегда, на бездах, харапаем адамдарды алып кетеді. За это мы потом платим штрафы очень большие. Неправильно. Вот эти стоящие взрослые люди сами же ведут на это. Быстро, Сергей, баспана үшін келдік. Армысыздар, ағайын. Мен атым Азамат. Мен айтам бір қаусыз. Тыңдаңыздар, бір қаусыз. Қазақстанның осындай былықты басын изей беретін парламенті тарғатылсын. Ауыл шаруашылығына аграрлық реформа жасалсын. Мен Орал қаласына келдім. Ат Талғат Кәмелем Қатау. Енді ең біріншісі бізде саяси туралы және саяси партия туралы, ақпарат құралы туралы заңдар бізде өзгертілу керек бірінші. Және митинг өткізу туралы заң бізге өзгеріс енгізу керек біріншіден. Екіншіден ат экстансы салына біз қарсы болу керек. Үшіншіден мына қазіргі уақытта теле адамы ұлттық мүддемізге қайшы, ұлттық мүддемізге қайшы ақпарат құралдары жабылып, тек қана ұлттық бағдарға байланысты заңдар қабылдану керек. Және ас қаласына байланысты комиссия құру керек. Және саяси босқындарға, саяси тұқымдарға, тек бірақ қайырлы омырға бәріне босатып берсін. Және осы бізді саяси көзқарасын бізге қолдау тоқтатсын. Пожалуйста. Мы найдем, а если вы будете бедствовать, то, что вчера вы увидели отрав, мы на вас это устроим. Так что не вините, не доводите народ до зла, властям это, а гражданам, объединяйтесь, граждане, наша сила в единстве. Мы Вот это я хотел видеть резолюцию, а не то, что они там говорили. Назарбаев президент болып, елді басқара алмады. Оны барлығымыз куә болып отырмыз. Енді қауіпсіздік кеңесін құрып алып, президенттің үстінен қарап, әлі де басқарып, халықты
алдап отыр. Бірақ қауіпсіздік кеңесі болғанмен елде қауіпсіздік жоқ. Оны біз мысалы арсы оқиғасынан көріп отырмыз барлығымызде. Сондықтан халықтың талабы ең бірінші Назарбаев өзінің құрған жүйесімен қоса кетсін деген болу керек. Осы нұсқа да нұсқа талап. На камеру, потому что мы устали так жить. Когда Назарбаев стал президентом, я радовалась, я думала, ну теперь, как человек советского воспитания, мы с ним почти ровесники, я старше на полтора года. И что мы от него ждем? 30 лет обещаний, 3 коррупционеров выпустить на свободу. Мальчишки обокрали киоск, украли 2 кило мороженого и коробку шоколада. По 4 года дали детям. А коррупционеров вот это меня убило. Я с этих пор стала ненавидеть. 56 лет, простите, я не народ ненавижу. Я ненавижу нашу власть. Ненавижу. Поставил только который в 2000 году объявлял охоту на ведьм, который предвестник, как предвестник, предвестник Дуры Чехой. Вот. Сколько можно так Дуэта жить? Создал партию Нуратан. Для чего он создал? Для поддержки его. Кто в Нуратане?